Сәлем құрбылар, бүгін мен сіздермен әйгілі неміс косметологы Рене Кохтың қасық массажының жасалу жолымен бөлісетін боламын. Алдымен менің арнама тіркеліп, келесі видеоны жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қоямыз. Бұл қасық массажын жапон косметологтарда өте кеңінен қолданады. Өйткені қасық массажы бет терісін қатайтып, бетіңіздегі қан айналым жүйесін жақсартып, теріге серпімділік беріп, теріні жасартады. Қасық массажы беттегі әжімдерді жазып, терінің тонусын бір қалыпқа келтіреді. Массажды жасамас бұрын бетті тазартып жуамыз. Массаж жасауға арналған қасықтарды антисептикпен немесе спиртпен сүртіп аламыз. Бетке арналған сарысулар, яғни сывороткаларды жағып аламыз. Сыворотка болмаса, кез келген бетке арналған ылғалдандырғыш крем жағуға болады. Мен алдымен бетіме сыворотка жағып алдым. Содан кейін барып, крем, яғни менде кокос майы болды. Соны бетіме жақтым. Бірінші сыворотканы жаққан себебім бетті ылғалдандыруға көмегі бар сыворотканың теріні. Содан кейін барып, кез келген крем майларды жағуларыңызға болады. Менде мұнда кокос майы бар, сол кокос майын жағып шығамын. Бірінші сыворотканы жағып, бетімді осылай ұрғылап, кішкене массаж жасаймын, қолмен массаж жасап аламын. Бетіңізге кремді жақпас бұрын, массажды жасамас бұрын бетіңізді әбден тазартып, мұқият жуып тазалап алуымыз керек. Соны ұмытпаймыз. Содан кейін барып, кез келген ылғалдандырғыш кремді немесе майларды, менде кокос майымен, сондықтан кез келген майды пайдаланып, бетімізге жағып, осылай алдымен қолымызбен массаж жасап аламыз. Мойнымызға мен видеода көрсеткендей етіп жасаймыз. Содан кейін барып, қасықты спиртпен сүртіп, содан соң маңдайдағы, мына қастың үстіндегі маңдайымыздағы сызықты кетіруге арналған массажымызды жасаймыз. Видеодағыдай көрсеткенімдей жасаймыз. Содан кейін мынау мұрнымыздың екі жанындағы сызықшаны, яғни қалташаны кетіруге арналған жаттығуымызды жасаймыз. Бұл массаж өте пайдалы және көздің айналасындағы, көздің астындағы көгерген қалташаны кетіруге арналған және көздің айналасындағы мимикалық әжімдерді кетіруге арналған осы массажды жасаймыз. Мен видеода көрсеткендей етіп, қасықпен бұл массаждың барлығын жасап шығамыз. Өйткені бұл теріні созылудан және терінің серпімділігін сақтауға арналған ең бір тиімді массаждың бірі қасық массажы. Яғни қасық массажын күніне 10-15 минуттан 2 реттен жасап тұрсаңыздар, бір күнде теріңіз жасарып, терінің серпімділігі қатаяды. Бұл массажды жасау үшін өте көп уақыттың қажеті жоқ. Күніне 10-15 минут уақытыңызды бөлсеңіз жеткілікті.
Және тағы да қыздар сіздермен бөлісетінім, осы қасық массажының тағы бір түрі бар, яғни салқын суға және ыстық суға салу арқылы. Бір қасықты салқын суға, екінші қасықты ыстық суға салу арқылы бетіңізге массаж жасай аласыз. Салқын суға тұрып салып, таңертең ерте тұрған кезде көзіңіздің астына бассаңыз, көздің айналасындағы ісік, яғни көздің астындағы қалташа кететін болады. Бұл қасық массажын жасағандарыңызға ешқашан өкінбейтін боласыздар, өйткені беттің терісіне өте пайдасы көп. Массажды үзбей күнделікті 10-15 минут уақыттарыңызды бөлсеңіздер, үзбей жасап тұруларыңызға болады. Менің үй жағдайында жасауға болатын бет күтіміне байланысты бірнеше массаж және бетке арналған маскалардың видеоларын көргілеріңіз келсе, менің арнама жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар, келесі видеоны күтіңіздер.